Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Бүгін біз Қазақ хандығының құрылуы туралы әңгіме өрбітетін боламыз. Қазақ хандығы Қазақстан Республикасы мен көрші аймақтар территориясында 1465-1847 жылдар аралығында өмір сүрген мемлекет. Тарихқа сүйенетін болсақ, тұңғыш ханы Керей хан, соңғы ханы Кенесары Қасымұлы болып табылады. Қазақ хандығының құрылуына тоқтала кетейік. 1457 жылы Әбілқайыр хан Сығанақ түбіндегі шайқаста қалмақтардан жеңіліс тапқаннан соң Керей мен Жәнібек сұлтандар қол астындағы ру тайпалардың басын құрап, Шу бойына келіп қоныстанып, Қазақ хандығының негізін қалаған. Мұхаммед Хайдар Дулатидың Тарихи Рашиди кітабына сүйенсек, Қазақ хандығының құрылған жері Шу мен Талас өңірі болып табылады. Әбілқайыр ханға наразы сұлтан әмірлер, ру тайпа басшылары Керей мен Жәнібекке келіп қосылады. Аз ғана уақыт ішінде халық саны 200 мыңнан асып түседі. Қазақ хандығының құрылуы Қазақстан тарихындағы аса маңызды оқиғалардың бірі. Сол кезде басталған этникалық дамуларды қазіргі уақытта ұлттық деңгейге жеткізіп, қазақ халқының ұлт болып қалыптасуына ықпалын тигізіп, Қазақстан Республикасы деп аталатын жаңа мемлекеттің құрылуына негіз болған. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақ хандығы бүкіл орталық Азиядағы ең алғаш құрылған ұлттық сипаттағы мемлекет деп тектен-текке айтпаса керек. Арнамызға тіркеліп, пікірлеріңізді білдіріп кетіңіздер. Келесі бейнемізде осы Қазақ хандығының негізін қалаған қос бірдей сұлтандарымыз Керей мен Жәнібек бабаларымыз туралы әңгіме өрбітетін боламыз.